Сәлем достар, осындай әдемі қыз балдарға арналған барышня телпегінің шапкасын тігетін боламыз. Осылай әдемі болып шығады. Артында резинкасы бар, алдында козерогы, майыспайтын қылып жасадым. Және осылай әдемі болып шығады. Басқа түстерден де жасауға болады. Мен енді оны сразу матаға жасаған жоқпын. Бірінші қағазға осылай өлшеп баланың басын, сосын кесіп алдым. Артқы бөлігі, алдыңғы козерогы және жанындағы бөлігі. Осылай қағазды мен негізі жабыстырып алып, өлшеп қарадым бірінші. Содан кейін барып қайтадан қиып, соны матаға уже біздер сызып, матадан қиып аламыз. Алдыңғы козерогты біз екі бөлігі болады. Жанындағы матамыз бір бөлік және артқы матамыз бір бөлік болады. Козерогымыз қатты болу үшін біздер фрезилен қолданып жатырмын. Екі козерогқа екі бөлігін осылай дайындап қиып алдым. Енді оны козерогымызға үтікпен үтіктеп аламыз. Осылай қатты болып тұрады бізде козерогымыз. Козерогымызды мен көрсетіп жатырғандай тігіп аламыз, сосын орта жағын тікпейміз. Мұны дайындап мен тігіп алдым. Енді біздер оң жаққа айналдыру үшін жан жағын кішкене бөлікпен қиып шығамыз. Себебі қайырғанда дұрыс қайырылу керек. Міне осы мен козерогым оң жағына айналдырып алдым. Көрдіңіздер, матамыз қатты болып шықты. Енді бізде ортасындағы бөлігі мен артқы бөлігін бір-біріне қосып тігіп аламыз. Видеоға мұқият назар аударып қараңыздар.
Видеода көріп тұрғандай мен уже түзу тігіспен және зигзаг тігіспен тігіп алдым. Енді оң жаққа қарай қайырамыз да мен сіздерге көрсетіп жатырмын. Осындай біздің артқы бөлігіміз дайын болды. Енді артқы бөлігіміздің астыңғы жағын кішкене қайырып тігіп шығамыз. Міне менде тігіп алдым. Енді біздер козерогты орнататын боламыз. Козерогтың центрімен тауып алып, мұқият, сіздер енді қиын болса бірінші көктеп алыңыздар. Содан кейін барып машинкамен тігіп алуға болады. Осылай көрсетіп жатырғандай орнатасыздар, соны тігіп шығамыз. Міне менің шапочкам дайын болып жатыр. Енді артқы бөлігі біздер резинка орнататын боламыз. Видеоға мұқият қараңыздар. Және шапкамыз әдемі болып тұру үшін тесма қолдандым. Осындай менде шапочка барышня дайын болды. Қыз балдарға балабақшада билеуге арналған шапка. Осылай заказ берген болатын. Заказдарын дайындап сіздерге видео түсірдім. Себебі YouTube каналда осындай шапканы қалай тігу керегін мен өзім таба алмағандықтан сіздерге табуға оңай болсын, тігуге оңай болсын деп осындай шапканы тігіп, видеосын түсіріп, сіздерге осында салдым. Егер ұнаған болса, лайк қойып, комментарий қалдырыңыздар.